таяуда мынау Қазақстан ассамблеясының, халқының ассамблеясының 20 жылдығының тойлау ресімін бастадық. Тайқазан оның бір несі болып отыр, символы болып отыр. Астана Ақмола облысына жіберіп отыр. Енді бұл сол кездегі 95-ші жылдағы біздің мемлекетіміз жаңадан осы тәуелсіздік болғанда бұл идеяны елбасы 92-ші жылы бастаған. Өйткені ол өте бір ұлтаралық қарым-қатынас өте бір ауыр болатын. Өзіміз қазағымыздың енді санын білесіздер. Көптеген мынау көрші елдің адамдары бұл мемлекет бола алады ма, боламайды ма деген тағы ой болды. Сенімсіздік пайда болды халықта, не болады бұл, не қояды, оның сені Қарабақта, анаяқта болып атыр, мынау Ферғанада мынандай болып атыр, Приднестровье анау қан төгіліс, соғыс, Кавказда анау сау жері жоқ мәселен. Соның фонында біз енді оларға қарағанда әлдеқандай көп ұлтты мемлекетпіз. Ең осы Ресей кеңес одағында ең көп ұлтты мемлекет бізбіз. Сонда елде кімде болмасын бір сенімсіздік пайда болды. Миллиондаған адамдар кетіп жатты. Сонда елбасымыз 92-де бастады бұл идеясын. Бірақ 95 жыл бірінші наурыз күні бұл идея іске асты ресми түрде. Сондықтан бұл ассамблея, мен ойлап отырмын, біздің елбасымыз енді көп деген гениалдық идеялар бар ғой. Бұл ассамблея дүниеге келтіру деген біздің елбасымыздың бір гениалдық идеяларының бірден бірі. Ал енді Біріккен Ұлттар ұйымының бас секретары Кофи Аннан келіп танысқанда ассамблеямыздың жұмысымен ол таң қалып кетті ғой. Мынау Біріккен Ұлттар ұйымы бұл тәжірибені қолданатындай нәрсе екен ғой, керемет зат екен ғой, көптеген басқа мемлекеттерге бұны түсіндіретін нәрсе екен ғой. Мен бұны үгіттеймін, мен бұны паш етіп елдің бәріне түсіндіріп жүремін, мынандай Қазақстанда мынандай бір не бар екен, іс-қимыл бар екен деп. Ал енді осы күнге дейін аман есен келіп жатырмыз. Әрине кейде бір шыт пыт бірдеңе болып қалады, ел болғаннан кейін сондай болады. Ол бір үйдің балалары да кейде төбелес болады ғой, әшейінде е Қазақта көрші болса бір ұрыс болады ғой, кейде бір мал қора болды, анау болды, мынау болды деп мәселе. А бірақ осы ассамблеяның 20 жылда істеген еңбегі шексіз. Өйткені көзге көп нәрсе көрінбейді. Бұлар ән айтып жүр, би билеп жүр, анау ұлттық киімдерін киіп алды деп ойлауы да мүмкін біреулер. Кейде естіп те қаламын ондай нәрсені, кейін мен айтамын, ол дұрыс емес. Бұл структура. Президент әкімшілігінің несінде бір отдельный хатшылық отыр. Бұның төрағасы елбасы өзі, мәңгілікті төрағасы. Бұның әр облыста, әр ауданда өзінің адамдары бар, структура. Ол әр облыста оның басшысы, төрағасы, облыстың әкімі. Ол жерде осы әр облыстың, әр аймақтың және республикалық деңгейде әр осы диаспораның бетке тұтар қаймағы осы диаспораны басқарып отырады. Бірлі жарым жағдай болып жатса, сол жерге қой деп айтатын азаматтар бар. Әрбір бізде тұрып жатқан ұлттардың қаймағы бар, бетке тұр азаматтары бар. Қай жағдай, қиын жағдай болып жатқан жағдайда барып, халыққа тоқтау айтып, ұят болады, қойыңдар деп, бәрлігін тыныштатып отыратын институт. Сондықтан бұл ассамблеяның біздің мемлекетімізде алатын орны бөлек, тарихымызда, қазіргі заманғы саяси тарихымызда алатын орны бөлек. Сондықтан мен ойлап отырмын, бұл ассамблеяның әрі бергеннен берері көп. Міне кеше Сарыағашта анандай өкінішке орай қиын уақиға болды. Сол ассамблея болмаса қазір 40 пышақ болып сол жерде төбелесе береді мәселен. Жоқ, ассамблеяның азаматтары барды, тәжіктің де мықты адамдары барды сол жерге. Сол ауылдың қазақтарының мықты бетке тұр ақсақалдары барды. Осы ассамблеяның сол жерде жұмысымен айналысып жатқан азаматтар да барды. Не болды, не қойды? Енді ол жарай, тәжік пен қазақ нетіп қапты, қазақ қазақпен төбелесіп жатқан жоқ па? Тәжік пен тәжікстанда өткенде азамат соғыс болғанда 150 мың тәжікті өлтірген мәселен. Онда тұрған ештеңе жоқ, бір түсінбеушілік болған шығар. Заң бұзылды ма? Прокуратура бар, сот бар, тергеу бар. Кім күнәлі, сол абақтыға қамалады. Ал енді ол екі халықтың арасында от тастау деген кейбіреулерге бәлкі соған ұмтылып та отырған шығар. Онда бізге көре алмайтын адамдар да көп бұл әлемде.
неге бұлар осы елдің бәрі улап шулап айқай шу болып жатса, бұлар тек өсіп өркендеп тату тәтті өмір сүріп жатыр деп қызғанатын адамдар көп. Қай жерде жүрсем де ТМД мемлекеттерінің депутаттары айтады, апырай сіздерге осы бір президенттеріңіз қандай мықты, қандай вам повезло қазақым деп. Әдімі Құдай берген бізге. Қазақтың тарихы сондай қиын болған кезінде, сондықтан көп шыдамды 20-20 ғасырда ашаршылықты да көрдік, басқанды да көрдік. Сол Алла Тағала сый сияпат ретінде осындай бізге елбасыны беріп отыр деп мен айтам. Бізге ол жайдан жай келген жоқ, Алла Тағала берген жоқ ондай тұлған деп. Сондықтан бұл ассамблеяның көзге көрінбейтін жұмысы өте көп. Кішкентай бір жерде бір кішкентай бір түсініспеушілік болды ма, солар барады. Олар барғанда айқайлап қойыңдар демейді, ол қойда тоқтау да айтады, қойда дейді, бірақ соның түп тамырын бәрін тауып алады. Неден болды, қай жерде проблема бар, не шешілмей жатыр. Тіл мәселесі әр облыста, әр қалада өздерінің анау жексенбі күні өтетін мектептері бар. Мемлекет қаржыландырып отыр оны. Міне сендер өздерің поляксыңдар ма, осында сендерге мектеп керек па? Ең бізді аптасына бір рет біз балаларымыз анау негізгі ұлтымыздың тілін ұмытпасын дейді. Сол мемлекет қаржы төлейді. Мемлекет оған сондай-сондай диаспоралардың бәріне бір үй дом дружбы деп үй қойып қояды. Келсін, осы жерде өзің тілін зерттесін, өзің несі болсын. Украинаның айқайы неден шықты енді былай себебі көп қой, дегенмен лап еткені. Анау майданның өкіметі неге билікке келгенде бірінші шығарған несі мынау шығыс Украинада 10% халық олардың заңы сондай екен, 10%-дан 10% болса басқа ұлт украин тілі мен басқа тілдің де несі жүреді екен. Олар айтты 10% ол болмайды, енді бәрі украинша сөйлеседі. Ал сонда ол украин тілін білмеген адам ертең қалай өмір сүреді осы жерде? Енді осындай да адам тірлік болады ма? Міне 30 деген адамға от табады, міне ақырайғы не болып жатыр? А бізде тіліңді зерттейсің ба, қанша адамсыңдар пәлен? Міне сендерге өкімет сендерге ғимарат беріп отыр. Өкімет анау сендерге анау поляк тілін болсын, басқа тіл болсын, тілдерін зерттейсіңдер, мен сендерге өкімет мұғалім тауып беріп отыр, или өздерің табыңдар, біз соған жалақысын беріп отырмыз, міне ғимарат беріп отырмыз. Балаларың келсін, тілдерін үйреніңдер, бізде бәрін ашып қойғанбыз, жағдайын бәрін жасап қойғанбыз. Соның өзінде кейде түсінбеушілік болып жатады мәселен. Бізде мәселен тәжікте өте аз диаспора, а бізде тәжік мектептер бар. Тәжік мектептер бар. Олардың диаспорасы бар, оларға жағдай жасалынып жатыр. Енді бір түсінбеушілік болса осындай жағдай болады. Сондықтан мен ойлап отырмын, біздің ұлтаралық саясатымыз өте мықты, өте терең ойланған саясат бұл, елбасымыздың саясаты. Терең мағынасы бар, тарихы бар, теориясы бар, принциптері бар. Және барлық мүмкіндікті беріп қойып отыр. Сонымен қатар елбасының өзі төрағалық жасайды республика деңгейде. Әр облыста облыстың әкімі төрағалық жасайды. Ол төрағаның кеңесінде бүкіл сол диаспоралардың бетке тұтар азаматтары қатысады. Проблем болса айтады олар, міне мынандай бізде проблемаларымыз бар, шешілмей жатқан. Қай ұлт, мынау ұлт, не болып жатыр, мынау керек еді, міне жағдайға қарап ол шешіледі. Бүгін болмаса ертең шешіледі. Сондықтан мен ойлап отырмын, бұл ассамблеяның орны біздің мемлекетіміздің бүгінгі таңдағы даму барысында ерекше, келешегімізде бұл дамитын әлі талай бізге өзің потенциалын көрсететін ұжым.